Сәлем достар, сіздермен бірге бүгін дәмі өте керемет ресторандағыдай болып шығатын стейк дайындайтын боламыз. Егер менің видеом сізге ұнаса, менің YouTube парақшама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Алдымен тартылған сиыр етін алып, үстіне сұйық майымызды құйып, қолымызбен жақсылап жағып шығамыз. Стейкке арналған приправамызды қосамыз, және де тұзымызды қосып, қолымызбен барлық жағынан жағып шығатын боламыз. Дәл видеода жасауға кеңес беремін, және де қара бұрыш қосамыз. Енді осы рецептті етіміздің келесі бетіне аударып жасайтын боламыз. Табамызға майымызды құйып, майымыз қызғаннан кейін етімізді саламыз. Үстіне розмарин, чеснок қосамыз. Розмарин мен чеснок міндетті түрде дәм береді. Және де қызарғасын келесі бетіне аударатын боламыз. Етіміз қызарып жақсылап қуырылғаннан кейін арнайы ыдысымызға салып, үстіне кішкене сары майымызды қосып, бетін жауып, қызып тұрған пеште 250 градуста 30-35 минут көлемінде пісіріп алатын боламыз. Брокколиміздің ортасынан бөліп, цветная капустамызды бөліп, жақсылап жуып, 5 минут көлемінде қайнатып пісіріп аламыз. Бөлек ыдысымызға дәмдеуіштерімізді салып, жақсылап тұздап, 10-15 минут көлемінде қойып қоямыз. 15 минуттан кейін сармайымызды алып, табамызға салып ерітіп, үстінен жаңағы дәмдеуіштерін салып, екі беті қызарғанша жақсылап қуырамыз. Розмарин салып жүрсеңіздер дәмі өте керемет шығады. Бізде сол арада етіміз де дайын болып қалды. Өте жұп-жұмсақ және де сочный шығады. Дәл осы менің рецептіммен жасауға кеңес беремін. Енді ыдысымызға салатын боламыз. Қасына дәмдеуіштерімізді қосып, әрине өз қалауыңызша қасына не қоссаңыз да, маған осылай жасаған ұнайды және де дәмі өте керемет шығады. Мен және де кішкене суын қосамын, сочный болып тұрсын деп. Егер менің видеом сізге ұнаған болса, менің видеомның астына лайк басып, пікір қалдырып кетуіңізді сұраймын. Сіздермен бірге болған Гүлжаннат.